2022 жылы Казталов ауданының бюджеті 12 миллиард 130 миллион теңгені құрап, өткен жылмен салыстырғанда 14,7% артқан. Соңғы 8 айда негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 5 миллиард 940 миллион теңгені құраған. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткізілген брифингте аудан әкімі Рүстем Зұлқашев Казталов ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы туралы баяндап берді. Биыл аудан орталығында 2 қабатты 2 үй пайдалануға берілді. 17 жеке тұрғын үй салынды. 528 адам үй кезегінде тұр. Жалпақтал ауылында 61 жер теліміне инфрақұрылым жүргізіліп, кезек бойынша беруге дайындалған. Бұл бағытта жұмыстар жалғасып, қазір 3 қабатты 45 пәтерлі үйлердің жобалары жасақталуда. 16 елді мекенге газ өткізу жұмыстары жүріп жатыр. Жыл соңында бұл көрсеткіш аудан бойынша 100%-ға жетеді деген жоспар бар. Ауызсу мәселесі де шешімін тауып келеді. Аудан халқының 85% таза суды тұтынып отыр. Кіші елді мекендерді таза сумен қамтамасыз ету мақсатында 7 ауылға модульді кешендерді орнату жобалары жасақталған болатын. Биыл республикалық бюджеттен қаражат бөлінді, алайда жобаның қымбат болуына байланысты конкурстық рәсімдер тоқтатылды. Дегенмен осы жаңа 7 ауылдың ішінен сатып алды Оразғали жас елді мекендеріне осы 3 ауылда бұл мәселе өте күрделі тұр. Осы ауылдарда біз биыл конкурстық процедураларын бастап, құрылыс жұмыстарын бастағымыз келіп жатыр. Қазір қаржы мәселесі шешілу үстінде. Биыл Казталов Жәнібек Ресей Федерациясы шекарасы республикалық жолдың 18 шақырымы және 4 көпірі күрделі жөндеуі аяқталуға тиіс. Сонымен қатар ауылішілік жолдарды қайта жаңғырту жұмыстары да жүріп жатыр. Әжібай, Қоныс, Бостандық, Нұрсай ауылдарына кіреберіс жолдары пайдалануға беріледі. Бұдан басқа да дайын жобалар бар. Атап айтсақ, Казталов, Жалпақтал, Бостандық, Қарауба, Қараөзен ауылдарының ауылішілік жолдарын қайта жаңғырту. Қарауба Беспішен Қошанкөл бағытындағы 15-ші 64-ші шақырым жолдарды орташа жөндеу және Талдыапан болашақ кіреберіс жолдарын орташа жөндеу. Сонымен қатар Батыс Қазақстан облысының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы мен облыстық маңызы бар Қайыңды Ақпатер Жалпақтар Жұлдыз Қарасу 6-ші 170-ші шақырым жолының 20-ші 70-ші шақырымдары Ақпатер Жалпақтал 70-ші 90-ші Жалпақтал Көктерек учаскелерін күрделі жөндеуге жобалық сметалар құжаттары жасақталу үстінде. Бұл жобалар алдағы жылдары қаражат бөліміне қарай біртіндеп жүзеге асады. Ауыл шаруашылығын қолдау мақсатында биыл 1 миллиард 38 миллион теңге субсидия төленген. Мал басын өсірумен қатар ауданда көп жылдық екпе шөптер егу жолға қойылып келеді. Қысқа қажетті жем шөптің де жеткілікті қоры жасалынған. Кәсіпкерлік саласында 2195 адам жұмыспен қамтылған. Өткен 8 айда осы саланың негізгі капиталға салған инвестициясы 591 миллион теңгені құраған. Осы уақытқа дейін пайдаланбай жатырған 39 мың гектар шамасындағы шаруашылық жер мемлекетке қайтарылған. Ал ауыл тұрғындарының иелігіндегі малдарды маусымдық жайылым мен шабындыққа шығару үшін 48 елді мекенге 123 мың гектар жер резервке қойылған. Ата кәсіпке негізделген ауданда суға қатысты мәселелерде шешім тауып келеді. Ауданымызда 3 мектептің құрылысы жүруде. Құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты бірқатар проблемалар туғандығын өздеріңіз білесіздер. Дегенмен де Казталов ауылындағы 600 орындық, Сарықұдық ауылындағы 60 орындық мектеп құрылыстары жыл соңына дейін пайдалануға беріледі деп жоспарлап отырмыз. Жұлдыз ауылындағы 108 орындық мектеп құрылысы бойынша конкурс қайтадан беріліп, мердігер анықталып, жұмыстар басталып кетті. Енді уақыт тығыздау. Биылғы мердігеріміз уәдесі бойынша мектептің ғимаратын бітіреді. Абаттандыру жұмыстары келесі жылға қалып қояды. Келесі жылы көктемдерінде абаттандыру жұмыстарымен мектепті біткесін қабылдап аламыз. Аудан тұрғындарына ғаламтордың қолжетімді болуы, білім, спорт, әлеуметтік және жұмыспен қамту салалары бойынша да жоспарлы жұмыстар жалғасын табуда. Биыл ауданға келген 60 маманға 18 миллион теңге көтерме жәрдемақы беріліп, 23 маманға баспана алуға 105 миллион теңге бөлінген. 2022 жыл аудан үшін табысты болды. Әлде атқарылатын үлкен міндеттер бар. Ел үшін, елдің игілігі үшін жасалып жатқан жұмыстарда үлкен табыстарға бірге жетейік деді брифингті қорытқан аудан әкімі. Ақболат Мұстажабұлы, Асланбек Саламатов, Аида Сағидолла, Ақжайық жаңалықтары.